елдің еңсесін көтеру үшін апат болған аймақтардың тұрғындарына несие төлеу жеңілдіктерін, салық, тіпті айыппұлдар мен қолданыстағы заңнамаларда бекітілген шектеулерге қатысты уақытша жеңілдіктер қарастыру сұралады. Очень сильно надеемся, что органы уголовного преследования дадут оценку действиям должностных лиц ДЧС и Казселезащита. Жолсыз алған жақын елді мекендерге жету үшін моторлық қайықтар жетіспейді, алыстағы ауылдарға көмегін тегін аппаратын вертолеттар табылмай жатыр деген. Мұндай дабыл бірнеше нақты ауылдар жөнде айтылған болатын. Бұл депутаттық сауал арнасынан адасып аққан судың салдарынан, өмір бойы жиған терген дүниесінен, үйінен, мал мүлікінен, қара шаңырағынан қапыда айырылған ағайынның өтініші деп білерсіздер. Енді депутаттық сауалдарды жариялауға көшеміз. Сөз депутат Сарсенғалиев Нартай Аралбайұлына беріледі. Рахмет, Ерлан Жақанұлы. Депутаттық сауалым Қазақстан Республикасының премьер-министріне. Бұл депутаттық сауал арнасынан адасып аққан судың салдарынан, өмір бойы жиған терген дүниесінен, үйінен, мал мүлікінен, қара шаңырағынан қапыда айырылған ағайынның өтініші деп білерсіздер. Қазақ 60 күн тасыған су 6 күнде қайтар дейді. Бірақ қайтқан су әкелген қайғысына кетпейді. Қазір еліміздің біраз өңірі қарғын судың қақпанында қалды. Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев, құзырлы мекемелер, яғни әкімдіктер, төтенше жағдайлар министрлігі, су ресурстар министрлігі бірлесіп жұмыс жасамайды, жауапкершілік алудан қашады, жұмысты бір-біріне сілтеп отырады. Жағдай осылай жалғасатын болса, тиісті қызметкерлерді лауазымынан босату қажет, деді. Шынымен, жұмысына салғырт қараған, халықтың басын қатерге тіккен мемлекет қызметкерлердің ешқайсының лауазымына тегіне қарамастан оларды қызметтен босату керек. Бұл президенттің және елдің нақты талабы. Аптаның аяғында қарғын судан қатты зардап шеккен Атырау облысындағы Құлсары қаласы мен Батыс Қазақстан облысына аяқтай бардық. Құлсарыда 2800 үй су астында қалған. Батыс Қазақстан облысындағы ахуалда көңіл көншітпейді. Қазірдің өзінде 1226 үйді, 1905 саяжайды су басып қалған. 162 үй қирап қалды. Ендігі қатер Жайық өзенінен. Жайықтың көршелдегі ең жоғарғы деңгейі 11,187 метр болды. Енді сол су біздің елге қарай жөңкіліп келеді. Жайық өзені Батыс Қазақстан облысының 800 шақырым жерінен ағып өтеді. Ондағы арнаның ең биік нүктесі 8,5 метр. Демек келе жатқан су қауіпті деңгейден айтарлықтай жоғары. Жайықтың бойында 84 елді мекен бар. Ол жақта 94,129 адам тұрады деген дерек алдық. Ел елеңдеп отыр. Үрейде жоқ емес. Бұқар жыраудан бәріңіз бірінедей болғандай туғандай болыңыз. Жат жанынан түңілсін, айнала алмай ат өлсін, айыра алмай жат өлсін деген сөз қалған. Расында батысқа болысқан елдің көмегін жанын шұрып барып бөгеттерді бекітуге тырысқан жандарды көргенде қазақтың бірлігін ешкімнің ешқашан білдіре алмайтынына көз жетті. Су басқан өңірлердегі басты мәселенің бірі өтемақы. Ол халыққа жедел және әділетті толық көлемде төленуі тиіс. Және комиссиялар су кеткенін күтпей, қазірден бастап үйлерге жүзіп барып аралық акт жасау шарт. Бұл өңірдегі басты мәселе. Осы тұста еліміздегі бөгеттер мен бөгендер мәселесінің көтерілуі заңдылық. Олардың жағдайы, каналдардың ретке келтірілмеуі, 30 жыл бойғы салғырттықтың салдары екенін мойындағысы келмейтін кейбір күштер бар. Қазақстандағы су қоймалары мен бөгеттер 50-70 жылдары салынған. 1990 жылдан бері ол жерлер жөндеу көрмеген. Биылғы тасқынның алдын алу неге мүмкін болмады деген сұрақ туады. Оған бір себеп ретінде ғылымға жағдайдың жасалмағанын айтты мамандар. Салдарынан 90 жылдардың тоқырауында мыңдаған ғалым саланы тастап кетуге мәжбүр болған. Ал жаңа сауатты мамандарды дайындайтын білдей білім ордасының сөрелерін шаң басып назардан тыс қалған. Осы олқылықтың орнын толтыру үшін биыл мемлекет басшысы Тараздағы гидромелиоративті құрылыс институтын қайта қалпына келтіру жөнінде шешім қабылдады. Ал кейбір күштер жалған ақпараттың жарға жығатынын білсе де ағайынды арандату үшін барын салып әлек. Мұны құдды бір ақпараттық соғыс десе де болады. Бірақ қазақтың бірлікті бірінші орынға қоятынын және ұлтының қамын құлқынының қамынан артық қойғандарды ешқашан ұмытпайтынын білу керек олар. Арнасынан адасып аққан судың астында қалған ағайынның мәселесін бір депутаттық сауалға сыйғызу мүмкін емес әрине. Дегенмен өңірден келген депутаттар әр проблемамен жеке-жеке айналысады, шешуге мұрындық болады. Себебі біздің бәріміздің басты міндетіміз елдің талабын орындау. Құрметпен мәжілістің барлық депутаттары. Сөз депутат Жаңбыршин Еділ Терекбайұлына беріледі.
Рахмет, төраға, қадірлі әріптестер, депутаттық сауалымыз премьер-министр Олжас Бектеновке. Қазақта жау жағадан алғанда бөрі етектен тартады деген сөз бар. Қазір еліміздегі бірқатар жолаушы, тасымалдаушы компаниялардың іс-әрекеті осыны байқатады. Өңірлеріміздің басым бөлігін су басып, тұрғындар тілсіз апатпен күресіп, әбігерге түсіп жатса, кейбір әуе және теміржол компаниялары билет бағаларын шарықтатып жіберді. Ойлары осындай күрделі сәтті пайдаланып, пайда тауып қалу. Мұны жығылған үстіне жұдырық демегенде басқаша не деуге болады. Мәселен, баспасөз беттерінде жарайлаған деректерге қарағанда Атыраудан Ақтауға ұшақпен жеткісі келген жолаушылар бір билет үшін 170.780 теңге төлеуге мәжбүр болды. Ал Атыраудан Алматыға билет бағасы 675.000 теңгеге дейін көтерілген. Алматы, Астана қалаларынан осы өңірлерге қатынайтын әуе рейстерінде бағасы шарықтап кеткен. Жол қатынасы бағасының қымбатшылығы және әуе теміржол көліктерінің аздығы тасқын су басқан облыстардан теміржол көліктерінің аздығы тасқын су басқан облыстардан басқа өңірлерге тұрғындардың кетуіне қиындық туғызуда. Сондықтан бұл мәселеге ел президенті Қасым-Жомарт Тоқаевтың өз араласып, әуе және теміржол билеттер бағасын өсуіне жол бермеу жөнінде қатаң ескертті. Осыған орай Қазақстан теміржол компаниясы өздеріне қарасты жолаушылар тасымалы акционерлік қоғам пойыздарының билеттері қымбаттамайтын бұрынғы қалпында қалдырылатынын хабарлады. Қазақ Эйр әуе компаниясы еліміздің бірқатар өңірлерінде су тасқынына байланысты тұрақсыз жағдайды ескере отырып, әуе билеттерін жоғары құнын бір бағытқа 40.000 теңгеге дейін арзандатты. Компания бұл уақытша тарифпен Қазақстан Республикасына су тасқынынан зардап шеккен барлық өңірлердің бағыттарында 24 сәуірге дейін әрекет ететінін мәлімдеді. Ал еліміздегі ең ірі әуе компаниясы Эйр Астана тобы 9 және 18 сәуір аралығындағы Атыраудан Алматы, Астана, Ақтау және Шымкент қалаларына 33 қосымша рейс ұйымдастырылатын мәлімдеумен ғана шектелді. Әуе қатынасы бойынша ішкі рейстер бағасын тым қымбаттауы әріптестерім тарапына бірнеше рет көтерілді. Бірақ түбегейлі өзгерісті көріп отырған жоқпыз. Соңғы жағдайларға байланысты бағаның одан әрі шарықтауы шектен шығушылық деп білеміз. Ұшатын күн жақындағанда билет бағасын әдейі көтеріп жіберу барып тұрған қиянат. Күні кеше мәжіліс депутаты Самат Мұсабаевтың көлік министріне әлеуметтік желі арқылы жолдаған талабы мүлдем жауапсыз қалды. Неге жауап жоқ? Әлде министрдің әуе компанияларын билігі жүрмей ме? Елде көлік саласы тек қауіпсіз және сапалы болып қоймай, көпшілікке қолжетімді болу керек. Осыны көлік компанияларын талап ету қажет және тыңдамаған жағдайда мемлекет тарапынан қатаң шара қолданылсын. Оларға жалбақтайтын заман өтті. Сонымен қатар транспорт билеттерінің құны ғана емес, зат бағасы 40 құбылып тұр. Күріштің арқасында күрмек су ішемекші халық тасқынға қарсы жұдырықтай жұмылып жатқанда кейбір алыпсатарлар қара басын қамын күйттеуде. Құны 50 теңге тұрған қапшықтың бағасын 200-300 теңгеге дейін өсіріп, асыра пайда тауып жатқандар аз емес. Осындай күрделі кезеңде баға тұрақтылығын әсіресе тасқынға қарсы қолданылатын құрал саймандардың және құрылыс материалдарының бағасын ұстауға мемлекеттің басты міндеті. Тағы бір аса маңызды мәселе. Топан судың салдары өңірлерде күрделі санитарлық, эпидемиологиялық және экологиялық жағдайға алып келетін көріп отырмыз. Мұны сарапшылар да тұрғындарда айтып дабыл қағуда. Су тасқыны елді мекендердегі үйлермен қоса ауыл айналасындағы зираттарды, қатты тұрмыстық қалдықтар мен мал өлекселері көмілген орындарды, даладағы дәретханаларды, жанар жағармай станцияларын шайып өтті. Тасқынның қаттылығы сонша зиратта жерленген адам сүйегін сыртқа шығарып жіберген фактілер анықталды. Жоғарыда келтірген мәселе ескере отырып, үкімет келесі сұрақтар шұғыл түрде шешу қажет. Бірінші, еліміздегі әуе, теміржол, автомобиль көліктері тасымалдаушыларының бағаларын тұрақты бақылауға алып, оның негізсіз көтерілуіне жол бермесін. Әсіресе топан судан зардап шеккен өңірлерді жалғайтын көлік қатынасын ерекше назар аударсын. Екінші, әуе қатынастары тарифтерінің өспеуін тек 24 сәуірге дейін ұстап тұрмай, одан кейін де билет бағасының жыл 12 ай тұрақты болуын қарастыру керек. Үшінші, су тасқыны орын алған өңірлердегі әлеуметтік маңызы бар азық түлік, жанар жағармай, құрал сайман, құрылыс материалдарының және тағы да басқа тауар түрлерінің бағасын тұрақтандыруды қолға алсын және өсуіне жол бермесін. Төртіншіден, қазірден бастап үкімет тиісті министрліктер мен ведомстволарды ұйымдастырып, жүйелі түрде жұқпалы ауруларға қарсы жедел кешенді шаралар қабылдасын. Қорытындылай келе айтпағым, бұл апат көзге көрінбей іштен жасырын жатқан біраз кемшіліктеріміз ашып жатыр. Ағын су мемлекеттік ескі ауруларымыз тазалауға да себеш болатын үмітіміз бар. Осы төтенше жағдай бәрімізге сабақ болуы тиіс. Халқымыздың дана сөзі бар. Бір қиындықтың артында екі жақсылық бар деген. Жақсылық та береке де әрекетпен келеді. Сондықтан халық пен билік бірге қимылдап, топан су зардабын тез арада жоюға күш салу қажет. Мәжіліс депутаттары Жаңбыршин, Мұсабаев, Бейсенбаев, Толықбай, Жұбанов, Аралбай, Абзал, Құспан, Зайытов. Сөз депутат Зайытов Ринат Рифхатұлына беріледі. Рахмет, құрметті Ерлан Жаханұлы.
ардақты әріптестер, депутаттық сауал Қазақстан Республикасы премьер-министрі Олжас Абайұлы Бектеновке жолданады. Құрметті Олжас Абайұлы, басқа түссе баспақшыл деп атам қазақ айтқандай, біздің елге тағы бір үлкен сынақтың келгенін бәріңіз білесіздер. Бір топ депутат бұл хабарды ести сала өңірлерге аттандық. Ондағы мақсатымыз халықтың жағдайын көзбен көріп, арыз талабын өз аузынан естіп, үкіметке жеткізу еді. Бүгінгі депутаттық сауал менің сөзім емес, әулетімен әуреге түсіп, баспанасымен мал мүлкінен айырылып, тілсіз жаумен тайсалмай күресіп жатқан ержүрек қазақ халқының сөзі деп білгейсіздер. Біріншіден, тосыннан келген топан суды қанша жерден табиғи құбылыс десек те, апатқа кінәлі адами салғырттықтар да бар. Дәлелмен айтсақ, Атырау облысы мен Құлсары қаласының маңынан заңсыз салынған су бөгеттері, жергілікті биліктің көктемгі су тасқынына әлсіз әзірленгені, сын сағатта абдыраған жұрттың әрекетін үйлестіре алмауы да осындай салдарға кеп соқты. Жергілікті билік пен жауапты министрліктер, оған дейін дабыл қаққан әріптестерім Дүйсенбай Тұрғанов, Бақытжан Базарбек, Нартай Сәрсенғалиев, Жылой аудандық мәслихатының депутаты Сырымбек Сәрсенбаевтардың депутаттық сауалдарына бейжай қарағаны да бұл апаттың бір себебі деуге әбден болады. Бөренеден аттаймыз деп есеп беріп, сіріңкеге сүріне беретін үкіметтің шалағайлығы жауапқа тартпаса жалғаса береді ғой. Сондықтан президент айтқандай, жауапкершілік алудан қашып, жұмысты бір-біріне сілтеп отыратын қызметкерлер мен жергілікті ірі компаниялар әрекеттері жазалануы тиіс. Екіншіден, апат салдарынан зардап шеккен халық өз шығындарының қалай есептеліп, қалай өтелетінін әлі де толық білмейді. Өйткені, шаралардың нақты алгоритмі жасалмаған. Комиссия қалай құрылып, қалай жұмыс жасайтыны жайлы халыққа дұрыс хабарланбаған. Сол себептен комиссия жұмысын жеңілдетіп, халықпен тікелей байланыстыру мақсатында оның құрамына ел сеніміне ие болған жергілікті белсенді азаматтарды қосу керек деп есептейміз. Үшіншіден, елдің еңсесін көтеру үшін апат болған аймақтардың тұрғындарына несие төлеу жеңілдіктерін, салық, тіпті айыппұлдар мен қолданыстағы заңнамаларда бекітілген шектеулерге қатысты уақытша жеңілдіктер қарастыру сұралады. Сонымен қатар, баспанасынан айырылған азаматтарды оңтайлы орналастыруды жеделдетуді сұраймыз. Құрметті Олжас Абайұлы, қадірлі әріптестер, Абай мен Қостанайда болған отты опатта да, бүгін болып жатқан топан су топалаңында да Қазақстан халқы өзінің бағалы бірлігі мен темірдей төзімін танытты. Міне осы төзім мен бірліктің арқасында біз бәріміз бұрынғы биліктің жақтастары жасаған қастандықты да мемлекет тұтастығын бұзғысы келетін сайқал саясаттарын да іске асыруға жол бермей келеміз. Бұл ұлы ерлік. Енді кезекте арсыз арандатудың жетегінде кетпей, жұдырықтай жұмылып, тәуелсіздікті сақтау жолында малын да, жанын да құрбан етіп жатқан халықтың талап тілегі тиісті деңгейде орындалады деп үміттенеміз. Құрметпен парламент мәжілісі депутаттары. Сөз депутат Базарбек Бақытжан Жұмабекұлына беріледі. Рахмет, Ерлан Джаханұлы. Мой депутатский запрос адресуется премьер-министру Бектенову и генпрокурору Асылову. Ну, начну с Северо-Кавказской области, где с коллегами-депутатами Дмитрием Колода и Еркеулан Мамбетовым мы посетили Сергеевское водохранилище. Опасность заключается в том, что рядом со стратегической плотиной водохранилища, которое переполнено на 180%, где перелив воды достигал более 4 метров, находится опасный карьер по разработке полезных ископаемых с применением взрывных мероприятий. И каким образом недропользователь ТУ «Дархан» получил контракт на добычу полезных ископаемых в 2017 году на 25 лет, право аренды земли на 5 лет, которое позднее было продлено до 2042 года. Напомню, согласно постановлению от 31 декабря 2015 года, водоохранная зона реки Исиль составляет 1000 метров. И в пределах водоохранной зоны запрещается разведка, добыча полезных ископаемых и осуществление взрывных мероприятий. При этом ВАТХОЗ и другие государственные органы не проверяли воздействие после взрывных мероприятий на состояние Сергеевского водохранилища. Неизвестно, проводили ли экологическую экспертизу, как провели АВОС, общественные слушания. Возьмите состояние другой плотины, Аксайской плотины в Аксайском ущелье Алматы.
Достоверно известно, что строительство селезащитной плотины Аксай стоимостью 22 миллиарда тенге был приостановлен предписанием ГАСК по Алматинской области от 6 апреля 2023 года по причине того, что первоначальный проект строительства заказчик КАС «Селезащита» внес изменения, но не передал проект с изменениями на повторную экспертизу в госэкспертизу. В итоге строительство селезащитной плотины, которая должна сохранить жизни 30 тысяч человек, на протяжении 2 лет с 2021 года по 2023 годы вследствие бездействия заказчика КАС «Селезащита» и халатности подрядной организации осуществлялось без положительного заключения госэкспертизы и без разрешения на строительство. Итог. Предписание ГАСК не исполнено, качество плотины под сомнением. Очень сильно надеемся, что органы уголовного преследования дадут оценку действиям должностных лиц ДЧС и КАС «Селезащита». Либо возьмите обрушение плотины Ворошиловского водохранилища в Илийском районе Алматинской области. В дефектном акте, составленном за 2 месяца до катастрофы, ГКП «Илий Ригация» не требовал от управляющего водохранилищем Петрова усиления плотины, ограничиваясь в акте отсыпкой дамбы грунтом на нижнем бифе плотины. А 3 года назад КАЗГИПРОВОДХОЗ по Ворошиловскому водохранилищу делал лабораторные исследования методом бурения тела плотины и не выявил никакие нарушения. К сожалению, до сих пор правоохранительными органами не дана правовая оценка действиям ГКП владельцу водоема. Мы должны извлечь уроки из этой трагедии с паводками. Мы должны пересмотреть стандарты строительства плотин и дамб, пересмотреть границы ответственности собственника водохозяйственного сооружения в сторону ужесточения. Последние десятилетия в погоне за показателями в рейтинге Doing Business и поддержкой малого и среднего бизнеса отодвинули вопрос безопасности людей на второй план. Вот так, с легкой руки ВОДХОЗа и его предприятий, крупные водохранилища, словно горячие пирожки, отходили во владение местных олигархов, которые не хотят вкладывать инвестиции на усиление плотин, дамб и улучшение состояния водохранилищ. Для примера, по результатам выездного заседания Республиканской земельной комиссии Жераманата нам достоверно стало известно, что должностными лицами ГКП «Ушконор Ирригация» в Илийском Карасайских районах Алматинской области 5 крупных водохранилищ были отчуждены во владение некого гражданина Шахвороста. Аналогичная ситуация в ГКП «Илий Ирригация» и «Талгар Ирригация». Эти ГКП словно мафия. Работа их непрозрачна, их никто не проверяет. И в результате водохранилища, плотины, дамбы переходят из рук в руки. На них не составляются ежегодные дефектные акты по качеству плотин и дамб. Кто их крышует? Кому выгодно существование мафии в водохозяйственной сфере? На основании вышеизложенного прошу провести прокурорскую проверку по всем указанным в депутатском запросе фактам и представить результаты в письменной форме. И второе. Изменить существующие стандарты, подходы к проектированию, строительству и предоставлению водохранилищ, плотин и дамб. С уважением, депутат Базарбек. Спасибо. Сөз депутат Халықов Арман Қобыландылына беріледі. Рахмет, құрметті Ерлан Жаханұлы. Менің сұрағым Қазақстан Республикасының премьер-министрі Бектенов Олжас Абайұлына арналады. Құрметті Олжас Абайұлы, на территории республики насчитывается 1502 подпорных гидротехнических сооружений. Водохранилище 405, дамба 247, плотина 461, гидроузел 118, пруды 271. Из них в республиканской собственности 331, в коммунальной 934, в частной собственности 230, бесхозных 7. Из 1502 ГТС у 967 имеются паспорта, 535 не имеют паспортов. 537 ГТС требует ремонта, где основная масса находится в коммунальной собственности. Каждую весну более 200 населенных пунктов с населением около 300 тысяч человек подвергается ЧС в виде паводков, и состояние вышеперечисленных ГТС оказывает прямое влияние на их прохождение. Разрушение этих сооружений может привести к еще более катастрофическим последствиям. На сегодняшний день в республике сложилась напряженная обстановка с состоянием ГТС и уже имеет место прорывов 7 дамб и плотин, вследствие которых нанесен ущерб населению и экономике страны. Как отмечено выше, 537 ГТС требует ремонта, для оценки состояния которых необходимо провести так называемое многофакторное обследование, в рабочей программе которого предусмотрены определенные виды действий – визуальное обследование, инструментальное обследование, инженерно-геодезийское обследование, подводное обследование. Завершающим актом является получение декларации о безопасности гидротехнических сооружений.
Также необходимо учесть тот фактор, что у 535 ГТС не отсутствует проектная документация, нет расчетного обоснования, нет журналов наблюдений за состоянием гидротехнического сооружения, а также исследовательных и контрольных параметров состояния. Согласно требованиям нормативно-правовых актов, все проверки, обследования, а также разработка декларации о безопасности выполняется собственниками самостоятельно с привлечением аттестованных организаций за счет собственников. Утверждение актов обследования производится также собственниками. Взаимодействие с территориальными органами управления природным ресурсом и бассейновой инспекцией носит заклозовательный характер. В связи с этим возникает сомнение о корректности этих актов в состоянии гидротехнических сооружений. Не совсем понятны позиции Министерства водных ресурсов и ирригации, которое должно было разработать новый подход к сложившейся ситуации и переработать правила многофакторного обследования до начала паводков и разработать методику и нормативно-техническую документацию многофакторного обследования. Сформировать реестр гидротехнических сооружений и предоставление их состояния Министерству ЧС для отработки локальной системы оповещения населения и действий местных исполнительных органов. Считаем, что основными проблемами стратегии системы народного водного хозяйства является нормативная правовая база не в полной мере отвечает современным требованиям безопасности ГТС, не налажена единая информационная система, недостаток координации действий государственных структур, отсутствие специального государственного надзорного органа за соблюдением собственниками обязательных требований по обеспечению безопасности гидротехнических сооружений. При этом необходимо учесть, что в состав нового министерства входит всего один комитет водного хозяйства, ранее входивший в состав Министерства экологии, геологии и природных ресурсов Республики Казахстан, и два подведомственных РГП. На основании вышеизложенного просим вас, уважаемый Олжас Абайұлы, тщательно рассмотреть все вышеуказанные проблемы и о результатах рассмотрения сообщить в установленном законодательством сроки. С уважением, депутаты фракции партии «Аманат» Калыков, Смагулов, Турганов. Сөз депутат Бейсенбаев Ержан Алмабекұлына беріледі. Рахмет, құрметті Ерлан Жаханұлы. Ақжол фракциясының депутаттық сауалы премьер-министрдің орынбасары Бозымбаевқа. Еліміздің он шақты аймақтарында су тасқыны жағдайы күрделі сипат алып отыр. Әр сағат сайын азаматтық қорғау қызметтері мыңдаған адамды қауіпсіздік жерге апарғандығы, қандай көлемде бөгет құрылғандығы жөнінде ақпарат жаңартылуда. Ресми мәліметтерге негізінен Орал, Атырау, Петропавл, Күлсары сияқты ірі елді мекендердің атаулары кездеседі. Ірі елді мекендерге халық пен мемлекет тарапынан бөлінген көмек жеткізіліп жатыр. Ол туралы мемлекеттік органдар рапорттар жасауда. Ал шалғай орналасқан шағын ауылдарда қандай көмек көрсетіліп жатқандығы, тіпті олардың саны немесе қанша адам су қоршауында қалғандығы жөнінде ақпарат жоқтың қасы. Түрлі аумақтарда су тасқыны 2-3 апта бұрын басталғанын ескере отырсақ, осыншама уақыт су, тамақ, медициналық көмексіз қалу шында өте ауыр жағдай. Ірі қалаларды құтқарып, жергілікті билік шалғай елді мекендерді ұмытқан жоқ па? Өтетін жол жоқ ауылдардың жағдайы туралы оның ішінде электроқуатсыз, байланыссыз қалған елді мекендерді азық түлік, ауыз су, медициналық көмекмен, ауыл шаруашылық жануарларымен, жеммен қамту сияқты мәселелер бойынша хабар тапшы екен. Сол үшін әлеуметтік желілерде кейбір ауылдарға еріктілер жинаған көмек жеткізуге мүмкіндігі жоқ деген ақпарат таратылуда. Жолсыз алған жақын елді мекендерге жету үшін моторлы қайықтар жетіспейді, алыстағы ауылдарға көмегін тегін аппаратын вертолеттар табылмай жатыр деген. Мұндай дабыл бірнеше нақты ауылдар жөнінде айтылған болатын. Иә, біраздан кейін бұндай посттар дәлелдемеген болып шығып тұр. Алайда жүйелі деңгейде бұл проблема расында өткір болуы мүмкін, ал тиісті ақпарат жетіспегеннен кейін ол халықты алаңдатып түрлі өсекті туғызуы ықтимал. Жоғарыда аталып отырған мәселені уәкілетті органдардың назарына аудару қажет деп есептейміз. Осыған байланысты Ақжол фракциясының депутаттары қоғам алдында келесі мәліметтерді ұсынуды сұрайды. Бірінші, су тасқыны салдарынан қанша елді мекен қоршауда қалып отыр, әрбір облыс бойынша нақты санаған шекен. Екінші, сол ауылдарда қанша адам мекендейді. Үшінші, алыста орналасқан қайықпен жетпейтін ауылдарға көмек қалай жеткізіліп жатыр. Төртінші, бұндай мақсатқа қымбатты ұшақтардың орнына тасымалдаушы дрондардың қолдануы қарастырылған ба? Бесінші, ондай мүмкіндік болмаса, осындай ауылдарға арнайы жәрдем бригадалары мен еріктілерді жіберу қарастырылды ма? Құрметпен Ақжол фракциясының депутаттары Бейсенбаев, Перуашев, Испаева, Иса, Барлыбаев, Садықов.
Құрметті әріптестер, сонымен барлық депутаттық сауалдарымыз жолдап болдық. Мәжілістің жалпы отырысын жабық деп жариялаймын. Сау болыңыздар.